Павлодар облысындағы Жалаулы ауылында төтенше жағдай жарияланды. Облыс орталынан Шалғайда жатқан елді мекенде үйлерді су басып кеткен. Қарғын судан зардап шеккен 14 үйдің тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілді. Ал төтенше жағдайлар қызметі жиналған суды шығарып жатыр. Жалаулы ауылындағы жағдайды Қарлығаш Қасиетова баяндауға дайын. Қарлығаш, қайырлы күн. Жергілікті халықтың жағдайы қалай? Судың беті қалай? Қайырлы күн, Қуаныш. Я бұл ауылға су күтпеген жерден келген екен. Түн мезгілінде лап қойыпты. Тұрғындардың айтуынша, мұндай жағдай 1985 жылы болған екен. Содан кейін біз су көрген жоқпыз, дейді ауыл тұрғындары. Облыс орталығынан шұғыл түрде жеткен көмек қазір жан жақты жұмыс істеп жатыр. Ауылдың маңайындағы суды сору жұмыстары, котлован қазу жұмыстары қолға алынған. Біз осы ауылдың тұрғындарымен кездестік, мән-жайды өз ауыздарынан естідік. Олардың айтуынша көмек көрсетіліп жатыр. Облыс орталығынан жаңа ғана Қызыл Жартай қоғамдық бірлестік өкілдері келді. Олар киім кешек, басқа да қажетті заттар әкелді. Сол сияқты волонтерлар осында жұмыс істеп жатқан адамдарға, жаңағы төтенше жағдайлар қызметінің мамандарына, басқа да жұмыс адамдарына ыстық тамақ ұйымдастыруды қолға алған. Біз осы ретте ауыл тұрғындарын сөзге тартқан едік. Олардың айтуынша, көмекке осыдан бірнеше күн бұрын сарбаздар келген екен. Олар жаңа мінекей көрсететін болсақ, мына жерде мына үйлердің айналасының бәрін су басып кеткен. Сол суды ары қарай жібермеу үшін олар бөгет жасаған қолдан қапшықтарға жаңағы құм толтырып үйлердің айналасын қоршапты. Егер мүмкіндік болса, жаңағы ауыл тұрғынының сөзін бірге тыңдайық. Мынау менің үйім. Қорам, гаражым, машинам түгел суға кетті. Көмір қора, шөбім түгел. Енді су артқа қайтып жатыр. Қаштеп жатыр. Сол 10 сантиметрдей түсті. Сол жағдай. Гуманитарный помощьтар келіп жатыр. Иә, гуманитарлық көмектер расымен де келіп жатыр. Жалпы бұл жерде төтенше жағдайлар департаментінің мамандары күн-түн демей жұмыс істеп жатыр. Біз арнайы мамандардан сол атқарылып жатқан жұмыстардың барысын білмекпіз. Қазір менің жанымда облыстық төтенше жағдайлар департаментінің ресми өкілі Айжас Сабыржан тұр. Айжас, енді жұмыстарыңыз өте ауыр екен, көзіміз көрді. Бір апта бойы осында жүрсіздер. Жалпы осындай апат болатынын сіздер алдын ала білдіңіздер ме? Жалпы алдын ала жұмыстар атқарылған болатын төтенше жағдайда. Біз су тасқыны кезеңіне дайындық бойынша. Алайда биылғы жылы, өздеріңіз білесіздер, жауын шашын мөлшері көп болды, қардағы су қоры көп болғасын. Осындай жағдайда бізде Жалаулы ауылының солтүстік бөлігінде орналасқан барлық котловандар толып, су елді мекендерге қарай бет бұрды. Жалпы төтенше жағдай қызметкерлер жергілікті атқарушы органдармен күндіз-түні жұмыс атқаруда. Қазіргі уақытта бізде жолдың бойында орналасқан қорғаныс үйіндісі бар. Сол қорғаныс үйіндісінің ар жағына суды сору жұмыстары жүргізілуде. Сол қорғаныс үйіндісіне қосымша инертті материалдармен нығайту жұмыстары жүргізілген, және де құм қапшықтар төселген болатын. Жаңа айтып кеткендей, оған бізде ұлттық гвардияның 55-12 националдық гвардияның қызметкерлері 50 адам, 3 бірлік техника жұмылдырылған болатын. Сонымен қатар қосымша бізде бір экскаватор жұмыс жасауда, қосымша 4-ші котлован қазіргі таңда қазуда. Котлованды бітіргеннен кейін барлық су сол котлованға айдалатын болады. Сонымен қатар қосымша тағы бір экскаватор күтілуде. Ол біздің Жалаулы ауылының батыс бөлігінде тағы бір котлован қазу жоспарлануда. Барлығы бізде Жалаулы ауылында төтенше жағдайлар қызметкерлері, полиция департаменті, жергілікті атқарушы органдардан 45 адам, 18 бірлік техника, 4 мотопомпа жұмыс жасауда. Рахмет, Айжас. Осындай қауырт шақта уақыт бөліп, бізге жүргізіліп жатқан жұмысты халыққа жеткізгеніңіз үшін еңбектеріңізге сәттілік тілейміз. Ал енді жалғастыратын болсақ, жалпы облыс бойынша 18 үйді су басқаны туралы ақпарат бар. Соның 14-і осы Жалаулы
ауылына тиесілі. Бұл облыс орталығынан өте шалғайда жатқан ауыл. Қазіргі кезде облыста арнайы комиссия құрылды. Олар осы бүлінген дүние мүлікті түгендеп жатыр. Және де бір демақы берілетіні айтылды. Осы мамандардың айтуынша, көмек тек қана мемлекет тарапынан емес, демеушілердің көмегінен де көрсетілетін болады. Мендегі бар ақпарат осы. Қарлығаш, ақпаратыңызға рахмет. Айта кетейік, Павлодар облысының қарлығаш синдромы болды.